Сәлем баршаңызға, құрметті оқырмандар. Сіздерге красный бархат пирогының рецептін түсірдім. Қараңыздар, не деген керемет, өте дәмді болып шығады. Осы пирогты жасап бір жеп көрсеңіздер, сіздерге торт жасап, или болмасам сатып алып жеудің қажеті жоқ. Міндетті түрде осы менің рецептіммен жасап көріңіздер. Отбасыларыңызға, өздеріңізге, балапандарыңызға ұнайтын сөзсіз. Видеоны соңына дейін көріп, парақшама тіркелмеген болсаңыздар тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып кетуді ұмытпаңыздар. Онда бастадық. Қамырымызды илеп аламыз. Ыдысымызға ұнымызды, какаомызды, қантымызды және де разрыхителімізді салып, жақсылап араластырамыз. Енді бөлме температурасында жұмсап тұрған сармайымызды саламыз. Қолымызбен жақсылап крошка жасап аламыз. Енді жылы суымызға 2 чайный ложка краситель саламыз. Қызыл краситель, біздің қамырымыз қызыл болу үшін. Красный бархат пирогына жұмыртқа салмаймыз біз пирогтың қамырына. Енді жаңағы крошкамыздың үстіне құйып, қолымызбен жақсылап қамыр илейміз. Бізде басында қолымызға кішкене осылай бірікпеген сияқты көрінеді, бірақ жақсылап илесеңіздер бірігеді. Лишний ұн қосып отпаңыздар. Осы ыдыста тұрған ұндарыңыздың өзі жеткілікті. Бізде жұмсақ, қолға жабыспайтын эластичный қамыр болу керек. Сіздерге көрсетіп өтемін. Біздің қамырымыз дайын болды. Қараңыздар, осындай. Осы қамырымызды бір үлкен, бір кіші етіп, екіге бөліп аламыз. Енді менде пирогтың формасы бұл жерде 24 диаметр, 26 диаметрге жасасаңыздар да болады. 22, 24, 26 диаметрге жасасаңыздар болады. Үлкен бөлігіні алып, формамызға орналастырып аламыз. Барлық жерін бірдей етіп, жаюға әрекет жасаңыздар. Піскен кезінде бір жер қалың, бір жер жұқа болып қалмайды. Жілей жұқа болып кетсе, қытырлақ болып қалады. Сондықтан барлық жеріне бірдей етіп, тегістеп, жайбаңыздар. Жұқалығыны бірдей етіп, шеттеріне бортиктарына дейін әдемілеп. Енді начинкасын дайындап аламыз. 500 грамм творожный сыр саламыз. Кез келген творожный сыр қолдансаңыздар болады. Қант немесе сахарный пудра саламыз. 2 штук жұмыртқа саламыз. Енді осыларды жақсылап біріккенше біркелкі болғанға дейін блендермен езіп аламыз. Үлкендеу ыдысқа жасағандарыңыз дұрыс. Менде ыдысым кішілеу болып қалды, кішкене араластырғанға ыңғайсыз болды. Міне бізде осындай сүйек қоймалжың болу керек. Қараңыздар, барлығы біркелкі болып, осылай әдемі масса болу керек бізде. Міндетті түрде осы пирогты жасап көріңіздер. Өте керемет болып шығады. Жаңағы формамыздың үстіне, қамырдың үстіне құйып аламыз. Начинкамызды бір тегіс етіп, енді жайғастырамыз, ішіне жағып, барлық жеріне бірдей етіп. Енді кішкентай бөліктеріңізді морозилкаға 2-3 сағатқа салып, бетіне крошка сепсеңіздер де болады. Немесе мен сияқты осылай столға ұн сеуіп жіберіп, жайып, бетіне лента сияқты етіп, кесіп, әдемілеп сәндесеңіздер болады. Біліңіздер, осы пирогты бір жасап көріңіздер, сатылымға шығарсаңыздар да болады. Үйде отырған қыз-келіншектер өздеріңіздің бизнестеріңізді бастап, үйде отырып пирог пісірсеңіздер болады. Міне осылай барлығын размерін бірдей етіп, лента етіп кесіп аламыз. Жаңағы пирогымыздың үстіне ең ұзын ленталарды алдымен ортасына осылай түйсеп шығамыз. Шеттеріне кейін уже қысқаларын қойсаңыздар болады. Шеттеріне кішкентай ғана артылып қалады, ол ештеңке етпейді. Зато барлық жеріне бірдей болып, әдем болып шығады. Енді шетіндегі үстіні кішкене басып, шеттерін кішкене жабыстырып, көтеріліп кетпесін. Қазір пісіп жатқан кезінде басып жібересіздер. Шетіндегі лишний қамырларды кесіп алып тастаймыз. Олардың енді бізге қажеті жоқ. Кішкене печенье етіп, қасына қойып пісіріп жесеңіздер болады. Лиске салған кезде обал болмасын десеңіздер. Осылай енді 180 градусқа пешімізді алдын ала қыздырып қоямыз. 30-35 минутта пісіріп аламыз. Қараңыздар, біздің пирогымыз қандай керемет болып шыққан. Бұл жерде қазір бізде ыстық, осындай көтеріліп тұрады. 2-3 сағат сусын холодильникке салып қойыңыздар. Массасы өте, ішіндегі начинкасы күшті болып, міне осылай біркелкі болады. Әбден суығаннан кейін барып, бет формасынан шығарып, бетіне осылай сахарный пудрамен сәндесеңіздер болады. Сатылымға шыққан кезде де, үйге қонақ келген кезде де көзге өте әдемі көрінеді, аппетитный болып. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Сіздерге ішін кесіп көрсетемін. Дәмі деген торттың кремі сияқты ғой, жаңағы творожный сырменше өте мощный болып шығады, енді айта алмаймын.
міндетті түрде жасап көрулеріңізді кеңес беремін. Парақшамда тағы да көптеген рецептілер бар. Жасап көріңіздер. Пирогтың түрлері, салаттың, нандардың түрлері бар. Менен алыстамаңыздар. Баршаңызға рахмет. Видеоның соңына дейін көргендеріңізге жасап көрулеріңізді кеңес беремін. Өте дәмді болады. Отбасымызбен бала-шағам да өте жақсы көріп жеді. Барлығымызға қатты ұнады. Енді әр 2-3 күн сайын жасап тұратын боламын. Рахмет баршаңызға. Ас болсын. Сіздермен бірге болған Сұлуқұмар.